Салтанат, маған тұрмысқа шығасың ба? Білеміз, 19 жылдан кейінгі біздің алға шығып отамыз. Саған не керек? Нақтысын айтшы? Секс ба? Жақындама мен мамама. Аян, болмайды олай істеуге. Менің балаларымды көрген кезде өзіңді көрсеттің ғой. Екі баласы бар. Қатынды аламадан деген. Пайдан қайтқан бір қатынға үйлендіріпті демейме мына жұрт. Салтанат? Сіз не істеп жүрсің мамында? Мені қойшы. Мынау не істеп жүр мұнда? Сен бір көп қаламсың ғой, короче, жоламасың. Менің өмірім өзім білем. Галя! Да? 4:17:32. Приготовились танцоры, танцуют сильно, красиво. И начали! Лапушка. Да. И начали. Барлықтарыңызға сәлем. Бүгін бізде қонақта көрші веб-сериалының актерлары. Өздеріңіздің кейіпкерлеріңіз туралы айтып кетсеңіз. Менің кейіпкерім өте төзімді адам. Еш қиындыққа қарамастан алға ұмтылатын сондай бір жігерлі, қайратты, нәзік болғанымен болмаса өте қайратты, өте бір стержені мықты әйел десем болады. Бұлбек деген кейіпкерді жазған сол персонажды ойлап тапқан адамға рахмет айтқым келеді. Рануэ, бұл деді қойсаш. Қоймай! Осы уақытқа дейін шыдағаным жетер. Ертең қыздарды алам да кетем. Ей, тұрсың сен, ей! Адамзаттың ең бір жаман жағын көрсететін персонаждың бірі, осындай персонажды ойнағым келіп жүрген өзім шыны керек. Оу, сәлем, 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 деп бастайды. О, негізі? Қалдарын қалай, деп. Өзіңізбен сомдаған кейіпкеріңіздің арасында қандай ұқсастық бар? Менің кейіпкерім Малика. 22-23 жастағы қыз. Өте ерке өскен, әкесінің, шешесінің ерке қызы. Маликаның ең қатты ұнайтын қасиеті ол өте батыл қыз. Кейде қателеспесем, оның батылдығы кейбір жігіттерде жоқ деп айтсам, артық болмас. Екеміздің батылдығымыз ұқсайды, бірақ Малика менен қарағанда мықтырақ. Малика, істеп жүрсің? Жұмыс қайда? Қайдағы жұмыс, сен істеп жүрсің? Ауырып жатырмын деп едің ғой. А, иә, ауырып жатырмын деп айттым саған. Ауырып жатырмын. Полицияда болдым. Ауырғаның сонша не телефонға жауап бермейсің, не WhatsApp-қа жауап жазбайсың, не болды саған? Не бір нәрсе болу керек па? Жай алып тұрмын деп айттым. Рүстем деген жігіт архитектор, өзі жақсы жігіт дейді. Махаббатына өзінің бір серігін тауып алмай жүрген жігіт болады. Ұқсастық менімен жақсы көріп қала беретін ұқсастық бар десең, ондай жоқ. Ол кезінде бар еді сол ұқсастығым, мен кезінде кішкентай кезімде. Мектепте? Иә, ұқсастығымыз бар еді, әр қыз жақсы көріп қала береді. Мұғалімдерді? Мұғалімдер, иә. Ұқсастығымыз сол, кезінде болған, қазір ондай ұқсастық жоқ. Қазір определенно бір қызды алам ба, болды сонымен до конца ғой. Қызым бар ма қыз? Қызым жоқ. До конца дедің ба? Негізі айтамын да, қазір ойым сондай да, менің мышлением сондай болып кетті. Стоп, снято, ладно. Андай, жас команда ғой, бәрлігі жастарда, бұл жерде ешкім шаршап жүрген адам болған жоқ, бәрлігі әйтеуір
пластик даже бірде бір сахна болды, я далада суық, кешке қарай біз абыз таңды түсіруіміз керек. Ша ауыр сцена, ек жаңағы Рүстем менен кімнің Индира екеуінің ұрысып қалатын жері, соны түсіруіміз керек. И там бір қателіктің кесірінен бір сумканы ұмытып кетті де, екі рет түсіруге мәжбүр болдық. И бір рет түсірдік, уже 10 дубльдан әзер дегенде түсіреміз ананы. Сосын бәрі квартираға жылынуға кіреді. И бір кезде, сумка болған жоқ ана жерде, бүкіл, и Женя айтады, просто рацияға айтады, все, шығыңдар дейді. И ешкім, даже вот қарсылық болған жоқ, барлығы, все, хорошо деді, түсті де, барды, қайтадан 10 дубль тура солайды түсіріп шығардық. И сол жағынан командаға ризамын. Актерлік құрамға да біреуі бір қыңсылап, ау, деп жылап, жаңағыдай, болмайды деп, сенім білдірмей жатқан жоқ, барлығы өздерінің істерін алып шықты, 100%. Ой, у нас была такая сцена. Мы, короче, представляли, когда будет драка Асылбека с Рустемом, и мы очень хотели снять ее, короче, с дрона, чтобы вот, ну, короче, они дерутся, потом Асылбек уходит, и Индира такая падает на колени, можно, да? И такая, нет! И взлетает, короче, вот так вот. И капли дождя падают. И капли дождя, и мы думали, вот так, короче, будет. Вот, ну не получилось. Барлық группада жұмыс істеді. Сценаристерде. Оператор мықты екен, Вин Дизель деген оператор болды. Оператор өте керемет болды. Жалпы айтып отырмын ғой, группаның бәрі, Аллаға шүкір, өте сондай бір берекелі. Жақсы сериал, маған ұнады. Графиктен сол жақсы болды бір жағы. Қиын болса да, көп уақыт болса да түсіргені. Бірақ еңбек болды да, тер шықты. Женямен жұмыс өте қатты қызықты болып жүрді. Мысалға басқа режиссерлермен жұмыс істесең, мынандай кездер болады да. Сен өзің осылай сезініп тұрсың ғой, осылай ойнай бер жарай ма деп ше? Солай өзіңе итере салады да, саған точно задача қоймайды да. Ал актерға не керек? Точно задача керек. Сен өзіңе точно задачаны алған кезде, сен өзіңнен де сол кезде дүние шығатын болады да. Сен оны сезінетін боласың, түсінетін боласың. Ал және актердің сол жағын түсінеді екен да. Актермен жұмыс жасағанда өте жаңағы ыңғайлы жұмыс жасайды. Когда мне предложили снимать эту историю, не было истории. Была идея, и не было ни сценария, ни диалогов, ни людей, ни актеров, ничего не было. Чем вы вдохновлялись, когда придумывали сериал? Вообще, изначально у нас стояла задача просто поженить взрослую женщину с парнем намного младше ее. И не было как таковой истории. Вот, и мы ходили вокруг да около, придумывая, как бы сделать эту историю, чтобы в нее поверили. И как-то пришла идея, чтобы они были соседями. Мы это подсмотрели у Кшиштова Кислевского. И вот оттуда как-то появилась такая мысль, что, может быть, они могут быть соседями. Мы много пересмотрели всяких материалов, посмотрели, почитали, и вот этими вдохновлялись, ну, каким-то мировым кинематографом. Маған особо қатты шабыт деген жоқ. Маған айтты, сен 35-тесің, 35-тегі келіншектердің сезімін білесің, сондықтан осындай сериал жазып шығуың керек деді. Тапсырманы орындауға тырыстым, әдеттегідей перфекционизмді қостық. Тапсырманы орындауға шықтық. Маған сценарий өте ұнады. Өйткені қазіргі заманда өте көп кездесетін, жиі кездесетін жайттардың бірі ол жасқа қарамайтын махаббат. Және де енді съемка барысында барлық командамен жұмыс істеу өте өзіме ұнады, көңілімнен шықты десем болады. Жалпы ниеті өте маған ұнады. Қызықтырғаны ең бірінші кастингке келген кезде режиссер Женя деген азаматпен сол кастингтің өзіндегі жұмыс жасаған қызықтырды. Камера емес, телефонды алып, өзі бүйтіп, былай айналып, түсіріп жүрген. Қайда кетпекшісің сен деймін? Жақсы жақтың ойын тұр екен деген ой болды, сол қызықтырды мен ең бірінші. Аяғына дейін солай болды. Сценарий қызық болды маған. Оқып отырмын. Басында енді бірінші, екінші серия жай темппен басталып келе жатты. И дік 3, 4, 5-ші серия 6 келіп отыр. И дік соңында келеді. Бәрі уже бірінші темпке түседі, қайтадан төмен түседі. И соңында текстті, зікітін оқыған кезде
денем түршіп, да мен ана сезініп отырмын да, текст жақсы жазылған. Чувствоны текст оқу арқылы өзіңе алатын болсаң, онда ол текст дұрыс жазылған деп есептеледі да. Оқыдым да, анау мурашки по коже дейді ғой. Жұмыс деген команда ұнады маған, өте қатты ұнады. Женя операторлар. Ол кейін ба? Рахмет, айтамын десең. Сонда жауап беріп кете беремін мен. Маған ең басында шынымен сценарий қызықтырды. Күнделікті болып жатқан өмірде сондай жағдайлар көп. Одан кейін шынымен уақыт өте келе жаңа екі сериясынан кейін уже басқа сценарийді оқыдық қой. Менің образым ашыла бастады. Менің образым ашылған кезде мен Шымкентке кетіп қалдым, бірақ Маликаға шынымен өзім ғашық бола бастадым. Оның Малика образыма ғашық бола бастадым. ГБТ-ны қолдайсыз ба сонда? Жоқ. Шынымен мен Маликаның батылдығына қаттан қалдым да, қалай осылай істеуге болады. Ал мен негізі өмірде ренжісем үндемей бұрылып кетіп қалатын адаммын. Ал Малика керісінше, маған сол жағы қызық болды да, егер мен де осылай жауап беретін болсам, өмірде қалай болады екен, мүмкін сол қорқынышым жеңге көмектесе ма деген сияқты ойлар келді да. Одан кейін партнерларыммен жұмыс істеген кезде ұнай бастады. Әсіресе Жанель екеміздің диалогымызда жаңағы кәдімгідей образым сол кезде қатты ашылды маған. Сонысымен қатты қызықтырды. А какие сцены вы бы могли выделить? Были ли такие, из-за которых вы не могли уснуть? Да, конечно. Это сцена изнасилования. Это первая. Это самая такая тяжелая и поворотная сцена. Вот ее я думал долго, как снять. У нас были обсуждения с оператором-постановщиком. Сначала мы ее хотели снимать в динамике с рук, потом мы хотели ее снимать статично несколькими кадрами, хотели снимать одним кадром, боялись, что если мы раздробим, то не получится пронести вот этот стресс через всю сцену. Семейная ерунда, ты слышал, ба? Не семь, не три, ба? Узм, блин! И вторая сцена – это драки. Все, что связано со сложно-постановочными драками, у нас их три. Она сейчас тебе откроется еще на круг. Потом уже мы с ними. И потом уже вот этот финале, который сейчас у тебя был, вот, мы на этом закончим. Давай. Сцена поцелуя, первого поцелуя. Мы долго тоже, я думал, как ее снять в итоге. И получилось очень хорошо. Я думаю, вы увидите в четвертой серии первый поцелуй. Крутой получился. Маған қиын болғаны. Сүйісетін сахна қиын болды. Өтірік сүйістік қой, технически. Тілсіз. Тілсіз? Тілсіз, братан, қой ондай. Негізі жұмыс қатты көп емес, бірақ жауапкершілік үлкен. Менің жеке ассистентім қосымша бұйым сияқты. Жиналыстар, кездесулер, есептердің барлығын мида сақтау керек болады. Басқа да қосымша тапсырмалар болады, сосын өз басым. Ондай кезде бәрі жиналып қалады ғой. Иә, бәрі қарап отыр. Бәрі плейбекке отырып алды ғой. Енді мен кадрдың алдында сондай сцена бірінші рет болғаннан кейін кішкене қобалжыдым, бірақ енді Бекзат өзі алып шықты. Ойбай, маған аудар жерге салды. Иә, Бекзат қой. Жақындасу, құшақтасу, сүйісу сахналары шығар. Өйткені ондайға жалпы мен өте қарсымын. Ондай сахнаға түсуге. Так не пойдет. Еще раз приготовились. Начали. Нормально, губы целую ее. Давай. Давай! Бұл ретте енді ондай сахналар орын алған, бірақ мүмкіндігінше біз оны қитырқыланып кішкене басқаша түсірдік. Көрерменге енді ұнайды деген үміттемін. Режиссермен жұмыс істеу ыңғайлы болды ма орыспен? Өте, өте ыңғайлы. Мен жалпы Мәскеуден де келген режиссерлермен жұмыс істеген болатынмын. Женемен жұмыс істеу өте ыңғайлы.
Тез түсінесің, задачын дұрыс қояды, тез қояды. Сондықтан біздің арамызда бір, ешқандай да бір преграда дейді, ой, не дейді, қалай там? Кедергі болған емес. Женя, режиссер, он тоже очень много привнес. Очень помог нам, да. И это была такая мужская точка зрения. Мы постоянно консультировались, что-то придумаем с Пери, и такие прибегаем, Женя, Женя, там вот, вот это... И ждем. И Женя такой, либо да, это классно, либо типа просто. И мы все-все, давайте больше не будем вспоминать это никогда. Тұрмыстық зорлық, зомбалық туралы не ойлайсыз? Осы тұрғыда әйелдің қай сәтте дабыл қағуы қажет? Общество, мне кажется, должно научиться поддерживать вообще. У нас единственный қорқатын нәрсесі олар жаңағы кедей болып қалудан қорықпайды, олар жалғыз қалудан қорықпайды, олар қоғамның сөзімен көзінен қорқады көбінесе. Қоғам сол зорлық-зомбылыққа рұқсат беріп отыр да бізге. Көп жағдайда тіпті осы сценарийді түсіріп жатқанның өзінде бізде топтың арасында болды кейбір адамдар, ол әйелге не жетпейді, үй бар, бала-шағасы бар, күйеу бар, алдында не ішем, не жемеймін демей, түсінде қымбат киім, астында көлік, ол неге кетеді өзінің күйеуінен деген сияқты сұрақтар болды бізде. Біздің қоғам әлі күнге дейін зорлық-зомбылыққа рұқсат бар, егер сенің бүкіл жағдайыңды жасап беріп отырса, бір-екі таяқты көтеруге болады деген сияқты ойлар әлі күнге дейін бар. Сондықтан қоғам қашан ұят деген ол күйеуіңнен кету емес, ұят деген әйеліңді ұру деген кезде қоятын сияқты бұл нәрсені. Помимо вот этой уетизации, да, именно женщин, наверное, ужесточение просто закона, то есть чтобы это не было какой-то просто административной наказуемой какой-то вещью. Ұят болады деген құртады ғой бізде, анан ертең көршіден ұят болады, анадан ұят болады, әкесінен ұят болады, шешесінен ұят болады. Соған біздіңкілер үйреніп алған, еркек атаулыс қол көтереді. Түксімейді, үйде жатып, бір нәрсені бітіріп атқан сияқты. Бұл тұста мен айталам, жалпы біздің қоғамда, жалпы біздің менталитетте үндемей қалу, елден ұят деген нәрселер өте көп. Сол себепті зорлық-зомбылықты көбінде шыдауға тура келеді. Енді қазір шыны керек, өзім ондайға мен қарсымын. Мүмкін менімен көп адам келіспес. Көп еркек келіспес. Еркек те әйелді келіспес, бірақ дегенмен мен ойлам, адам болып дүниеге келгеннен кейін, Аллах тағала сені аманат қылып тапсырғаннан кейін өзіңе, сен өзіңе өзің жауап беруің керексің. Және де ешкімнің зорлық-зомбылығына көнбей, өз бақытты өміріңді сүру міндетің. Приготовились и начали. $500 000 только что вы разделили все между собой. Классное у вас настроение, офигенное. Зорлайм ба. Өзім білем, түсін ба сен мен қатымсын. Спасибо всем, съемки на сегодня закончены!